Армысыздар, ақпарат күткен әлеумет айғақ арнасында Түркістан News. Жаңалықтармен таныстыратын мен Жанар Әуез, сурдо аудармашы әріптесі Мира Төленқызы. Елдегі эпидемиологиялық ахуал тұрақталғанға дейін оқушылар онлайн форматта білім алуын жалғастыра бермек. Бірақ білім сапасының төмендемеуі басты назарда. Ол үшін мемлекет тарапынан барынша жағдай жасалып, тапсырмалар берілуде. Бұл жұмыстардың Арыс қаласында қалай жүзеге асып жатқанын және қала аумағындағы 37 мектептің техникалары мен қамтылу деңгейі жөнінде алдағы сұхбаттан көріңіздер. Сонымен қатар шалғай ауылдардың интернетпен кезекші сыныптардың дезинфекциялық құралдармен қамтылуы туралы да осы сұхбатта айтылды. Біз бүгінгі күннің батырларына айналған ұстаздар жайында әңгімелеп, олардың көзсіз ерліктері жөнінде тақырып қозғайтын боламыз. Және де онлайн оқудың артықшылығы мен қиындықтары жайында баяндайтын боламыз. Бағдарламамызға келгендеріңізге өте қуаныштымын және алғысымды білдіре отырып, біз алғашқы тақырыпты, алғашқы сұрақты бастасақ, онлайн сабақ 1-90-нан басталды. Енді 1-90 қалай өтті сіздерге? Қандай қиындықтар болды? Қандай пайда тұстары болды? Сол төңірегінде айтсаңыздар, және Арыс қаласында қанша мектеп бар, қанша оқушы бар, қанша оқушы қашықтықтан, қанша оқушы штаттық режимде білім алуда? Әшімханаға өзіңіз бастап берсеңіз. Жалпы Арыс қалалық білім бөліміне қарасты 38 мектеп бар. Оның 11-і бастауыш мектеп, 27-сі орта мектептер. 1-90, яғни 2020-21 оқу жылы санитарлық эпидемиологиялық талаптарға сәйкес, бас санитардың яғни қаулысына сәйкес, баланың өмір қауіпсіздігін сақтай отырып, 7 мектепте, яғни 7 шағын жинақталған бастауыш мектептерде бала саны 50-ге дейін жететін штаттық режимде оқыды. Онда білім алған балалар саны 196. Онда тәрбие берген мұғалімдер саны 29. Қалған 4 бастауыш және 27 орта мектептердің барлығында дайырлық топпен 1 мен 4 сынып аралығындағы оқушылардың барлығы қашықтан оқытуға кезекші топтар оқыды. Онда кезекші топ өтініштеріне сәйкес ата-аналардың қалған барлығы қашықтан оқытылды. Жалпы алған оқта қала бойынша 18969 оқушы бар. Бұл оқушылардың барлығы биыл жаңа оқу жылынан бастап осы пандемия байланысты алдын алу жұмыстарына тек қана біз, яғни 1-4 және бастауыш сыныптардағы және даярлық топтардағы балдар ғана өз өтініштері ата-ананың өтінішіне сәйкес яғни кезекші сыныптарда оқыды. Қалған оқушылар яғни бұл жерде біз енді жалпы алған оқта проблемалар туындаған компьютермен қамтамасыз ету барысында мектептегі жарамды деген компьютерлер 1700 болса, соларда яғни аз қамтамасыз етілген, компьютері жоқ осындай балалардың отбасыларына бердік. Одан бөлек ұлттық қордан бөлінген 285 дана планшет, 337 дана компьютерлер қазіргі таңда сол мұқтаж балалардың барлығына қамтамасыз етілді. Ұлттық қордан келген компьютерлер мен планшеттердің барлығы өз жеңілдіктері бар. Екі айға дейін тегін сим карта, яғни компьютерлер роутер арқылы интернетпен қамтылып отыр. Жалпы алған уақытта 1-90-да мектеп онлайн платформасы арқылы, яғни күнделік кезет арқылы осы екі платформамен жүзеге асырып алдарының жұмыстары. Әрине демеушілер тарапынан да болған демеушілер болды. Олар планшет, 23 дана планшет, сонымен бірге 15 дана смартфондарда, яғни сол аз қамтамасыз етілген отбасыларға жалпы таратылып берілді. Бұл бағытында да балалармен, яғни онлайн режимде де әрине қиындықтар туындады. Ол проблемалар дер кезінде әдістемелік көмек арқылы нұсқаулықтар беру арқылы басшылыққа алып, осы нормативтік құжаттарды басшылыққа алып жұмыс жасады. Назифа ханым, осы тұста сіз өзіңіз айтып өтсеңіз, сіздің мектебіңізде қанша оқушы штаттық режимде, қанша оқушы қашықтықтан білім алуда, және олардың компьютер құрылғыларымен қамтылуы қалай болып жатыр? Мына екінші бастауыш мектебінде мектеп алды даярлық топтары мен 4-ші сыныптар аралығында 309 оқушы білім алады. Оның қазіргі таңда 1-ші сыныптарда 45 оқушысы мектепте кезекші топтарда оқып жатыр. Қалған оқушылар мына қашықтықтан, қашықтық форматта білім алуда.
мектеп әкімшілігінің жасаған талдауы бойынша мына мектеп сұраныс бергенбіз. Барлығы 85 оқушыға осындай әлеуметтік жағдайы төмен, аз қамтылған отбасынан шыққан 85 оқушыға техникалық компьютерлық құралдар керек болған тұғын. Соның қазіргі таңда 40 оқушысы техникалық құралдармен қамтылып отыр. Ол 12 планшет және 6 компьютер. Қазіргі таңда енді мынау қалған оқушыларға ноутбук беру жоспарлануда. Осы аптада құда қаласа біз мектеп әкімшілігі және мына қалалық білім бөлімімен бірлесе отырып қалған оқушылар ноутбуктармен, жаңа техника құралдармен қамтамасыз етіледі деп біз сондай уәде беріп отырмыз. Түсінікті. Енді онлайн оқу кезінде тек компьютердің болуы бұл жеткіліксіз, әрине интернетпен қамтылу бұл да маңызды рөлді атқарады. Сондықтан интернет желісінің қамтылуы сіздерде қандай деңгейде және қай абонентпен жұмыс жасайсыздар? Рахима ханым, өзіңіз айтып өтсеңіз. Біз 2020-2021 оқу жылының 1-90-ында 1627 баламен мектепті сабақты бастадық. Оқу процесін соның ішінде 30 оқушы 1-ші сыныпта қашықтықтан оқытылды. Мектепте неде кезекші сыныпта оқытылды. Соның қалған 1597 оқушы қашықтықтан қазір білім алып жатыр. Мұндағы біздегі негізгі әрине интернет мәселесі қашықтықтан оқытқан кезде негізгі рөл атқарады. Мұғалімдердің барлығы өздерінің үйінде, отбасында өздері жеке қамтылған интернетті пайдалану арқылы мектеп онлайн платформасында жұмыс жасады. Біздің оқушыларымыздың да ішінде талдау жүргізу барысында 278 оқушымыздың компьютері жоқ, яғни техникалық құрылғымен жабдықталмаған, интернет жоқ мәселесі анықталды. Қазіргі таңда біз 41 оқушыға осы қалалық білім бөлімінің мен берілген компьютерлермен және өзіміздің мектептегі бұрынған ұсталған компьютерлерді беру арқылы тегін интернетпен қамтамасыз ету арқылы сим-карталармен қазір кезде бұл мәселені шешімі біртіндеп жолға қойылып келе жатыр, табылып келе жатыр. Енді әлі де жағдайы төмен отбасынан шыққан балаларда бұл мәселе шешілмеген жағдайлар кездеседі арасында балалардың. Өйткені тағы да біз күтіп отырмыз, сондай компьютерлер беріледі деп ұлттық қордан олар келіп жатса, бұл мәселе толығымен шешіледі деген ойдамыз. Жалпы сіздерде қай платформа арқылы сабақ өтіп жатырсыздар, немесе WhatsApp желісі арқылы өтіп жатырсыздар ма? Жүніс аға, өзіңіз айтып өтсеңіз, қай платформа тиімдірек екен? Иә, білім саласында бірінші рет біз осындай жағдаймен бетпе-бет келіп отырмыз. Сәуір айынан бастап бұл Қазақстан тарихында да бірінші рет біз осындай қашықтан оқуға бетпе-бет келіп отырмыз. Мен осы жерді пайдаланып, сондай жағдай болса да мұғалімдердің қажырлы еңбегін атап өтпеске болмайды. Өйткені педагогтардың бірінші еңбегін бұл жерде атап өтеміз. Әрине, бізде жалпы мектепте қазір 842 оқушы болса, соның 672-сі қазір бізде қашықтан оқып отыр. Тек қана бірінші сыныптарды ата аналарының өтінішімен біз кезекші сыныптарды аштық. Әрбір класта барлық санитарлық талап нормаларын орындап. Енді тәжірибе білдік біз 490-да тәжірибені біз алмастық. Оқушылар, жаңа мұғалімдер де оқушылар да дағдыланды. 1-90-ды біз жалпы осы қашықтан оқытуды ары қарай да жалғастырып отырмыз. Енді қандай платформамен оқытамыз деген ең бірінші сұрақ туындайды бұл жерде. Біз ойланып келіп, әрине 1-490-да біз негізінен WhatsApp жүйесін көбірек пайдаландық. Өйткені ол кезде шындығын айту керек, жаңағы интернет жүйесі кейбір мөлтек аудандарда дұрыс болмай шықты. Қажетті мегабайтқа жетпейтіндей жағдайлар болды. Соның барлығы қазір біртіндеп биылғы 1-90-да орындалды. Қала бойынша 4 мектеп орнатылды. Соның бірінші ең проблемалық біздің мектеп жақтағы Баламекен мөлтек ауданы деген бар, жаңадан ашылған. Асыра кіреберіс жерде осы жерге тартылып, биыл осы жақын күндерден бастап сол жақтағы біздің 41 оқушымыз қазір толық интернет желісімен қамтамасыз етілді. Ал енді жаңа платформада білім ленд батырмашындық біз
мектеп онлайн мектеп платформасымыз таңдадык. Ону биз мектептин педагогикалык кеңесинде, билим бөлүм системер кеңесинде акылдаша отуруп биздин мектепке билим саласына осы эң колайлы деп шештик. Биз ар бир аптада осы билим лен онлайн мектеп платформасына канча пайыз мониторинг жүргүзүп отурабыз? Камтылды окуучулар да? Камтылды. Окуучулардын камтылуун жана мугалимдердин онлайн платформасынын окутулуун биз үнөмү бакылап отурабыз. Бүгүнкү күнгө дейин карасак, бизде 90% үстүндө окуучулар да, мугалимдер да осы жаңа платформанын жумуш иштеп отурат. Бунун тиймдүү жагы бар. Әрине, тиймдүү жагы бул окуучуга да жаңа мугалимге де өтө ыңгайлуу болуп отур. Сонтан да биз осыны таңдап, осы платформанын жумуш иштеп отурабыз. Ал энди жалпы көрсөткүчүбүз кеше 1.90'ın kortunusunda baykaldı. 1.90'da yaktap, 2.90'da keldik. Jamanemiz, elde jetildiretin, jagdaylarımız jetildiretin mümkündükler bar. Biz onu karastırıp jatırmız. Aşımhan ağa, jalpı Arıs qalası boyunca osı kaşıktıktan oqıqan oquşulardın bilim dengeyi 1.90'da kanday körsetkişti körsettim? Kortunda boyunca. Жалпы алган нукта энди 1.90'da арине 490'ның кыйныктарын эскере отуруп 1.90'da анау каштан окуганда көп балдарды жалпы 18773 бала каштан окуп отур гой. Осы балдардын кыйныктарын тууганда яны билим сапасы 43-44% көрсөтүп отур. Бул арине жогору көрсөткүч эмес. Ондан анау баланын билимди игерүү, анын жекелеген мектептердеги кол жетинде болмоо дергенде шынында билим алмау кедери келтирди. Сондуктан шынында айткан окто эң биринчи болсо билим сапасына үлкен кересерин тийген же факторлорду айтып жатыр гой атпестен. Сондай факторлорго байланышты. Ошо 290'дан нактылап игерилмеген жандагы баланын билмеген жерлерин бир сыктап алга коюу жоспарланып отур. Бул талап үлкен миндетти талап этеди. Жай айтып аткан жалпы аудан боюнча 2040 мугалим болатын болса, булардын каржылык эмгектерине тагы да шабыттандырып, биз алдагы убакта өкмөттүн берип аткан жандагы системакылары соң байланыштуу үлкен позитив коюмуз керек. Буларды чакырып келет, ошол эне аркылуу, ашык алаң аркылуу. Сондуктан алдагы убакта мугалимдерибиз арды жетилдиретти, өткөн практикада алып аткан кемчин жерлердин баарын түзөтүү сол как мамандардын колунда деп билем. Қазіргі таңда айтып отқанда платформалар бойынша да білім бөлімімен жалпы 5.300.000 бөлінген. Бұл қаржылар мектеп онлайн бағдарламасы бойынша жалпы платформасы арқылы өту, басқа да көптеген платформалар арқылы балдарға қиындықтар тудырмау осы мәселенің бәрі шешілген. Одан бөлек жаңағы балапан және телеарна арқылы бәріне қол жетінді. Айтып кетейін жаңа айтып отқан не бойынша. Одан кейін мынау Арыс қаласы орналасқан мектептер жалпы екі ауылдық және қалалық болып бөлініп, оның 13-і қалада болса, 25-і ауылдық жерде орналасқан. Ол 6 ауыл округіне бөлінген болатын болса, 13 елді мекенде интернет өте төмен. Әлі күнге дейін шешімін таппай жатқан. Қазіргі таңда мынау Апсаттар жүнісов жұрлан мектебінің директоры айтып жатқан, бала мекен елді мекенде Денира саябақ үлкен парк бар, ал бұл жерге қала әкімінің тапсырмасына сәйкес вайфай орнаткан, сонун мүмкүндүктөрү пайдаланып өзү кол жетинде болуп атат. Сонун бирге орталык саябакта туура сондай коюлган. Бирок өргө эл дем алууга барат, бирок дегенмен де калаадагы интернет желиси турактылыгы дурус. Ал элди мекендердин интернет осу проблемалары көбүнесе осу билим сапасын төмөн берип жаткан болсо, ауылды элди мекендердеги сондай жагдай калыпташып отур. Алда да ал билим сапасын жандагы процентке пайызга эмес, нақты осы жанде білімді игеруге стандарттар меңгеруге осындай алдағы уақытта жолға тапсырма беріліп отыр. Сондықтан мұғалім әріптестерім алдағы уақытта осыны басшылыққа алып жұмыс жасайды деп сенемін. Ал егер де осы ұлттық қордан бөлінген құрылғылар, компьютер, планшеттерді оқушылардың сындырған жағдайлары тіркелді ма сіздерде? Оны жаңағы ата-ана негізі жауап береді, ата-ана толық жауапкершілігіне алады деген болатын, сондай сындырған жағдайлар тіркелді ме? Олармен қандай жұмыс жасадыңыздар?
Серпек аға, өзіңіз жауап берсеңіз, сіздердің мектептеріңізде сондай жағдай тіркелді ме? Қанша планшетпен жалпы қамтылған болатын? Біздің мектепте жаңа оқу жылын 70 класс комплектілі 1418 оқушымен бастадық. Әрине, әр жердің өзінің проблемасы бар. Сондай отбасылар, әлеуметтік картадағы отбасылар біздің елді мекенде де бар. Біздің есебіміз бойынша әлеуметтік картада тұрған 118 оқушыға біз компьютер, планшет, түрлі жаңа оқу құралдарын беруге тиісті болатынбыз. Қазіргі таңда сол 118 оқушының өтініш берген, арыз берген 78 ата-анаға мектепте тұрған сыныпта бұрынғы оқушыларымыз пайдаланып жүрген компьютерлер таратылып берілді. Одан бөлек қалалық білім бөлімі тарапынан бізге планшет берілді. Олардың бәрі тиісті ата-аналарға жеткізіліп тапсырылды. Ал егер жаңағы жауапкершілікке келетін болсақ, бәріне бірінші алмай тұрып жауапкершілігін түсіндіреміз. Өйткені ол үкіметтің заты, сондықтан да олармен арнайы келісімшарт отырылады, қол қойып таныстырылады, олар өз міндеттемесін алады. Негізгі сол басты проблема оқушылардың ұстаздармен сабақ оқуын жандандыру. Одан кейінгі мәселе, ары қарай қазіргі таңда бізге ата-аналар келсе, түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Құдай қаласа бәрі келсе, ол мұғалімдерге ата-аналарға тағы таратып береміз. Түсінікті, рахмет. Енді осы орайда қазір оқушылардың ата-аналары өздерінің бір ұстаздарына айналды үйде оқып жатқандықтан. Сондықтан сіздерде ата-аналармен байланыс қалай болып жатыр? Бұл қашықтан оқытудың да өзінің бір пайдалы жақтары бар екен негізі да. Өйткені ата-ана мектеппен тығыз қарым-қатынасқа көше бастады. Мұғалімнің біраз бөлігі оқушыны үй жағдайында дайындауы, тамақтандыруы, оқушының гигиеналық талабы, тәрбиелік жұмысы біраз бөлігі ата-ананың міндетіне шын мәнісінде көшті қазір. Бұл ең бір жақсы. Бұл мектептің үш тағамы дегеніміз бар. Соның бір тағамы ата-ана мен мектептің мұғалімнің оқушының арасындағы байланысты нығайта түскендігі. Атап өтуіміз керек біз бұл жерде. Ал енді әрбір ата-ана мұғалімнің, ұстаздың қадірін біле бастады. Оның қажырлы еңбегінің қандай дәрежеге екенін түсінді. Мұғалімнің мәртебесін қандай екендігін, жауапкершілігін ата-ана түсінді деп ойлаймын. Қазір енді көптеген ата-аналар осы штаттық режимге көшуді қалап отыр шынын айтқанда. Өйткені мектептің мойнында көптеген жұмыстар бар. Бүкіл оқу тәрбие процесі ең бірінші мектептің жаңағы мойнында болса, енді біраз бөлігін жаңағы айтып кетеміз ата-ананың жауапкершілігіне жүктеліп отыр. Әрине түсінбейтін де ата-аналар болады. Неге осындай болды, неге мұндай болды деген сияқты. Қанша дегенмен технология дамыған заман болғанымен жаңа сабақ өту процесінде техникалық жаңағы жағдайлар болып қалады. Сондай жағдайда біз оқушыларға барлық мүмкіндікті пайдаланып, ата-анамен байланыста жаңағы қандай болғанда да біз оқушыға білімді беруді басты мақсатымызға айландырып отырмыз. Өйткені қарап қалмау керек. Барлық мүмкіндікті, қолдан келген мүмкіндікті ең аяғы үйде отырған оқушыға біз мұғалімнің тапсырмасын үйгафарт беру, пошта арқылы да жұмыс істеуге дейін біз өзіміз жоспарлап отырмыз. Демек, ата-ананың үйіне бар оқыту, тапсырма беру, оқушымен кері байланыс жасау, ата-анамен арадағы, мұғалім арадағы. Бұлар жақсы жолға қойылды. Мен осы жақсы жағын атап өткім келіп отыр негізі. Әрине, пандемия бұл карантин тек зиян емес, пайдасын да берді. Пайдасы да бар әрине, осыны атап өткім. Назифа ханым, Рахима ханым, сіздерде қандай ойларыңыз бар, қандай пайдасы болды деп ойлайсыздар? Мен енді мына мектеп әкімшілігі атынан және ұстаздардың атынан осы ата-аналарға алғысымды білдірер едім. Себебі осындай қиын кезеңде біздің ата-аналарымыз мектепке қолдау көрсетіп, үлкен түсінушілік танытып, қоян қолтық қазір мына жұмыс атқарудамыз. Бұрыннан да сондай қағида бар, мынау
баланын тәрбиеси, баланын балага сапалы билим берүү, сапалы саналы тәрбие берүү деген бул ортак иш деп. Бурунда жер ол жумуш калыптасып келе жаткан, азыр мына осы жумушубуз, ата-ана менен байланышыбыз биздин мектебимизде ныгая түштү. Ата-аналар алтын вакыттарын бөлүп, мына сынып жетекчилери менен жаңа онлайн мектеп аркылы, WhatsApp, Telegram, әлеуметтік желілер аркылы тығыз байланыс орнатып, жаңағы 1-90-ды біз сапалы, жақсы көрсеткішпен аяқтадық. Оны біз ата-аналардың арқасында деп білеміз. Алдағы уақытта да осы ата-аналарымызға үлкен сенім артып, осындай қиын кезеңді біз бірге бірігіп, бір ауыз біршілікпен артта қалдырамыз деген сенімдемін. Өте жақсы, дұрыс айтасыз, я. Я, мен сіздердің пікірлеріңізге қосылам. Шын мәнінде қазіргі кезең бәріміз үшін де өте ауыр кезең болды. Ең бірінші бізге қолдау көрсеткен осы ата-аналарымыз десек болады. Ата-аналарымызбен қазір тығыз байланыста жұмыс жасап жатырмыз. Біздің мектепте де 1597 бала онлайн режимде білім алып жатыр қашықтықтан. Міне осының барлығы ата-ананың баласына өзінің әртүрлі осы онлайн режимде сабақ алуға, білім алуға жағдай жасап бергенінің арқасы деп ойлаймын мен. Отбасы жағдайында, өзінің үй жағдайында, барлық сыныптар мен мектептің қазір әлеуметтік желілерде тығыз байланыс жүріп жатыр. Ата-аналарымыз өздерінің түсінбеген сұрақтарын, өздерінде туындаған проблемаларын үнемі бізбен бірге шешіп отырады. Қазіргі таңның өзінде жаңа мен айтып жатырмын, 278 бала жаңағы әлеуметтік жағдайы төмен отбасы ретінде, балалары ретінде тіркелген. Бірақ осы отбасының ата-аналарының өзі қазір түсіністікпен қарап, мәселені шешу жағдайын өзімізбен бірге келісіп жұмысты жүргізіп жатыр. Міне осының барлығы біздің ата-аналарымыздың арқасы. Осы кезең әрине артта қалады. Бұл қиыншылықтың барлығы өтеді. Ең бір біздің ұтқанымыз қазір біздің мұғалімдеріміз де ата-аналарымыз да ақпараттық технологиямен жұмыс жасауды меңгерді десек болады. Міне мұғалімдер үшін ең бір әртүрлі платформаларда жұмыс жасауды үйренді қазір мұғалімдеріміз. Оны іске асырып жатыр десек те болады. Мұны келешекте бәрі жақсарады, білім сапасы көтеріледі деген үлкен үміттеміз. Рахима апайдың айтқан, мына ұстаздар бірнеше платформаларда жұмыс жасауды үйренді деп жатырсыз, иә? Осы орайда Ашымхан ағай, осы Арыс қаласы бойынша қанша мұғалім осында интернетпен жұмыс жасауды, басқа платформаларда жұмыс жасауды қанша пайызы үйренді? Арнайы курстарға қаншасы барды? Жалпы Арыс қаласы бойынша 2140 мұғалім болатын болса, біз алғаш қалған мәліметтер бойынша шынында 25 мұғалімде компьютермен қамтылуы жоқ тұғын. Оларды да біз жәндегі демеуші бар, және өзімізден қамту арқылы да, яғни қолға алып, 100% барлығы да компьютерді, яғни техникалық құрылғыны пайдалану 100%-ға артып отыр. Сонда негізгі біз басты бір платформаны таңдаған себебіміз сол тиімді болды да, мектеп онлайн платформасының барлығы да онлайн режимде курстардан өтіп, сол бойынша жұмыс жасап жатыр. Енді бар дұрыс бір зейнеткерлік жасқа келіп қалған кезінде сол техниканы кішкентай пайдаланбаған мұғалімдер де кездесті. Оларға бірақ өзінің бірлестігі бар әр мұғалімдердің. Мектеп тарапы, завуштар бар, оқу директорлар бар, тікелей басшылық қалып, оларды қолға алып, оларда осы заманауи талаптарға сәйкес ол игеруге мүмкіндік жасалды. Осы сәтте айтып кететін нәрсе, жалпы биылғы негізгі оқу жылында осы пандемия байланысты болғаннан кейін мына 1-90-да өзі 9 апта оқу күні болды да, бұл жерде білім және ғылым министрі Асхат Қанатұлыға үлкен, мысалы вице министр Шолпан Таңатова, комитеті Майра Тұрғанбаев апта сайын селекторлік жиналыстар өткізіп, даже директорлермен өздерінің бұндай жағдай кездеспеген еш уақытта. Министр тікелей мектеп директорымен ондай тікелей онлайнмен жүргізген емес болған. Міне айына айтып тұр ғой, министрдің өзі аптасына күнде екі реттен үш реттен бағыт бағдар шешу жолдарын, ұсыныстарын жеке тыңдап, әр мектеп директорын да тыңдап көрген жағдай болды. Бұл деген сөз, яғни сол директорден бастап әр мұғалім жігерлендіріліп табылады. Сол селектордан айтқан нәрселерді арғай ол мұғалімдерді де қатыстыру мүмкіндігі болды. Міне бұның барлығы қарап тұрсаңыздар, министріміздің осы білім саласын құлдырамауына үлкен ауқымды жұмыстар атқарып, бағдарламалар әзірлеп, қаулыларды әзірлеп, жәндегі санитарлық талаптарға сәйкес емес жерлеріне қолдау көрсетіп, бұның бәрі үлкен жұмыс.
Сондықтан білім министрінен бастап, арғай біздің Түркістан облысы адам әлеуетті дамыту басқармасы оларда өзінің бағыттарын беріп, осы директорлармен тікелей байланысты проблемаларды дәл осында ашық түрде сөйлесе білді. Енді қарап тұрсаңыздар, қазір осы мектеп директорлардың барлығының алдында барлық оқушылардың тізімдері, олар проблема туындайтын ата-аналардың телефон нөмірлерін барлығы тұр. Олармен күнделікті жұмыс жасап, әрқайсысымен қандай проблемалар туындап жатыр. Міне, ата-ана, бала, мектеп, міне, осы байланысты нығайту, білім саласын атқарып жатқан жұмыстардың үлкен жемісі деп білеміз. Білмей жатқан мұғалімдерге, тәжірибелі мұғалімдерді түсіндіруге қоямыз. Ол барлығы жұмыстың бәрі, яғни жақсы жолға қойылды. Бұл шешім таппай жатқан проблемалар жоқ. Қазіргі таңда қиындықтардың бәрін шешу, міне ең төменгі буынды осы мектепте атқарылатын болса, осы мектепте осылай жұмыс жасап жатыр. Ал енді білім бөлімі тарапынан осыны үйлестіру, арғай реттеу, туындаған проблемаларды қаржылай болсын, жаңа заттарды алу, санитарлық талаптарды сәйкестендіру, барлықтар талаптардың барлығы қаржы арнай бөлініп белді, олардың барлығы қазір соған байланысты жұмыстар жүріп жатыр. Ең бірінші айтып отқан мына ата-ана, бала, өмір қауіпсіздігі. Қазір пандемия уақытында шынында сол баланың өмір қауіпсіздігі болып тұр. Сондықтан осындай бір үлкен жәндегі ауызбіршілікпен, сабырлықпен шығатын болсақ ертең, бұнда мерзім өтетін жағдайда біз келешек ұрпағымызды әр білім беру ұйымдарында осыны жақсы бір қалпына келтіреді деп ойлаймыз, сенім білдіреміз. Сондықтан алдағы уақытта осындай жәндегі туындайтын проблемалар дер кезінде шешім қабылдап, әрине әлеуметтік жағдайлар төмен отбасылар бар, оларда проблема бар, олардың бәрі қаржылай болсын, заттай болсын, ол жа демеушілік тарапынан болсын, мемлекеттердің көмектерін бәрін қолға алғанбыз. Сондықтан алдағы уақытта қандай бақылауда болады, сондықтан барлықтарына жұмыс сәттілік тілейміз. Өте жақсы, рахмет үлкен. Келесі сұрақ, бізде онлайн қашықтықтан оқушылар оқып жатқанымен жылдағы олимпиадалар, жылдағы жарыстар өз жалғасын тауып жатыр. Онлайн болсын, немесе санитарлық талаптарды сақтап, аз оқушыларды қамтып болса да өтіп жатыр. Енді Арыс қаласындағы жетістіктер жөнінде айтып өтсек, Арыс қаласын бойынша қанша оқушы, немесе қандай жарыстардан орын алып жатыр? Серікбек аға, өзіңіздің мектебіңізде қандай жарыстар осы 1-90-ның ішінде өтті? Қанша оқушы жеңімпаз атанды? Енді онлайн оқыту пандемия кеше 4-90-дан басталды. Әрине бізге ең қиын соққан сәуір айы болды. Жұмыстың жаңа бастаманың әр қиыншылығы болатын белгілі. Бірақ сол сәуір айында қиналғанымызбен бізге сол қиналғанымыздың арқасында 1 сентябрь бізге жаңа оқу жылына дайындықпен келуге үлкен себебін тигізді. Енді әрине байқаулар жүріп жатыр, өтіп жатыр. Министрліктен келіп жатыр байқаулар, департаменттен, қалалық білім бөлімінен барлық қазір байқаулар бізде онлайн режимде өтуде. Әрине мұғалімнің алдында отырып жеке кеп тапсырған бөлек нәрсе, онлайн енді бөлек нәрсе, бірақ сонда да Қазақстанда оқушыларымыз бәрі қалыптасты, үйренді. Қазір көптеген түрлі байқауларға қатысып жатыр оқушыларымыз да, мұғалімімізде де. Енді онлайн режимде алған байқауларда өте көп алып жатқан оқушыларымыз, жетістікке жетіп жатқан оқушыларымыз да бар, мұғалімдеріміз де бар. Адамбек мектебінің оқушылары қатысып осы республикалық айбын жарысында осы Түркістан облысының атынан шығып жатыр. Соған мына біздің мектебіміз, Жангелдин мектебі мен Адамбек мектебінің оқушылары қатысып жатыр. Біздің әскери жетекшілеріміз соған жетекшілік жасап, күнделікті дайындық үстінде қазіргі таңда. Сонымен бірге мына облыста ұйымдастырылған сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігінің департаментінің ұйымдастыруымен өтілген үлгілі отбасы байқауында біздің мектебіміздің отбасы жүлделі екінші орынға ие болды. Міне осында мақтанышпен айтуымызға болады. Және қазір онлайн режимде өтіліп жатқан әртүрлі байқаулардың бәрінде біздің мектептің оқушылары қатысып жатыр. Облыстан орын алып жатқан оқушыларымыз, ұстаздарымыз бар. Соның ішінде бүгін дәл қазір онлайн режимде 5-6 сыныптарда пән олимпиадасы өтіп жатыр қазір. Соған біздің мектебімізден қазір 10 оқушымыз қатысып жатыр. Құдай қаласа оның да нәтижесі шығады. Одан да орын аламыз деген ойдамыз.
No, biyil ulu Abay'dın 73 yıldığı. Bu bizim canağa terbiye jumısında, jalpı okul terbiye prosesinde en bir bastı terbiyenin kuralları etinde biz olsun nasihat alıp kol alıp jatırmız. No, ulu Abay'dın 73 yıldığına baylanıstı kazır baykaular tırlı jürüp jatır. Künün keşe gana osu ütkün aptada osu Abay'dın şarmalar boyunca ustazlar arasında da okuşlar arasında da oğustık sayısı olup ustazımızın da okuşundan da okuşunda cildirli uğurun alt kılgenin ben o şekilde kuanş ben aitkin kili vodur. Biz okuşlarımızın aslında cistiklerini maktanamız. Ol dediğin siz ustazdın cumusun neticesi bu. Yemne kışı kalmi cumus bu işe de gazir cumus tercihvat karşıtlıktan. Oğan da okuşlarımızın gengiklerin ketiksini birge biz ısını vodumuz. Çılda odan bizim okuşlarımızda jana jüldeger atanıp kelip, bir yılda ümitimiz var. Kuanıştımın öte sizlerge sattılık dilemin, osunday maqtanatın okuşlarınız köp bolsun barlıktarınızga. Endi okuşlarınızda buzuğu var onun içinde, tartiptisi var, bilimdisi var. Okuşlarınızda jalpı sağındıñızdar ma sizler? Kançalıkta sağındıñızdar? Nau dälizde şulap ойнап жүретін оқушыларыңызды сағындыңыздар ма? Баяғыда да үшінші. Мына еркін форматта ғой. Ойымыздағыны айтамыз. Әрине. Бір ұл ұстазға сұрақ қойған екен. Әй, мектепте неге тыныштық болмайды? Тәртіпсіздік неге көбейді? Сонда айтқан екен. Мектептің ауласында, мектептің кең залында баланың айқай шулап, жүгіріп жүргенінде не жесін деп. Әрине сағыныш болады. Балалар да сағынып жатыр. Әр бір сабақтың соңында кері байланыс берген кезде мектебімді сағындым деген сөздерді естейміз. Бұл деген үлкен қуаныш. Сондықтан да мынау мектеп баламен мектеп болады. Бала болмаса мектептің сәні кетеді. Сондықтан да біз осы қашықтан оқытудың қашан аяқталатынын күтіп, оқушыларымыздан қашан қауышатын күндерді сағынып отырмыз шын айтқанда. Ha? Osu керек. Но амалсыздың жағдайынан баланың өмір ең бірінші қымбат соған байланысты болып отқан мына індет қой бұл. Бұл да бір күндер кетер. Балаларымызбен, ата-аналарымызбен, ұстаздарымызбен біз қауышатын күн жақын деп ойлаймын. Біз содан үміттенеміз Құдай қаласа. Иә. Рахмет. Мына осындай жағдай шын мәнінде барлық адамға қатты әсер етіп отыр. Соның ішінде мына білім саласы бір үлкен жаңа қиындықта жүрген болып тұр деп ойлаймын мен өзім. Әсіресе мына ата-аналарға қиын болып жатыр, оқушыларға қиын болып жатыр. Соны сезінгендіктен біздің ата-аналар қазір алғысын да жаудырып жатыр. Өздері жауапкершілікті сезінді, ұстаздың еңбегінің қандай екенін барлығын білді. Қазір бағалап, чаттарда алғысын айтып жатқан ата-аналарымыз бар. Балаларымыздың өзі өздерінің эмоциясын білдіріп жаңа ішкі сезімдерінің барлығын осы чатта әртүрлі тілектер айту арқылы жеткізіп жатқан оқушыларымыз да бар. Мына әрине жаңа ағай айтып өтті, мектеп баламен қызық. Қазір кезекші сыныптарымыз мектепте білім алып жатыр, екі сыныбымыз. Оның өзі бір шетте бір 30 бала қарасақ, мектебіміз бәрібір тыныш, сондықтан да оқушыларды сағынамыз. Осы бір кезеңнен тезірек өтсек екен деген үміттеміз. Ұстаздарымыз оқушылармен, оқушыларымыз ұстаздарымен қауышатын күнді күтеміз біз асыға. Сол күн келеді деген үлкен сенімдеміз. Өте жақсы, рахмет. Біздің мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев айтты. Мұғалім мәртебесі бірінші орынға қойылады. Мұғалім мәртебесін көтеру жолында бірнеше жұмыстар атқарылып, көптеген тапсырмалар берілді. Оның алдысы осы жалақыны көтеру, үстемақы тағайындау. Сол бойынша Әшімханаға қандай жұмыстар жасалып жатыр? Мұғалімдердің жалақысы қанша пайызға өсті, немесе алдағы уақытта өседі? Жалпы мұғалімдер мәртебесі туралы заң 2019 жылы, бұл өте орынды шыққан заң. Оның жөніндегі орындау барысында осы көптеген жерлерде басшылық қалу міндетіміз оны. Бұны дер кезінде шында мұғалімнің мәртебесі үшін жасалып жатқан үлкен заң бұл. Қазіргі таңда мектеп саласы бойынша 5 өлшем бойынша көбейтіліп жатыр айлықтары.
Олардың айлық түсімі біліктілік және санаттарына байланысты қосылып жатыр айлық талаптары. Одан бөлек және дене шынықтыру өтетін 25% үстемақы көбейіп жатыр. Тағы да қаралып жатқан осы балалардың мұғалімдердің айлық жалақысына байланысты ең көрсетсе тәлімгерлікке және жаңадан кірген мамандарға бұрын қоғамдық негізге қарайтын болса, қазір тәлімгерлікке төленіп жатыр. Осындай төлемдердің барлығы мұғалімге дер кезінде өз қолдарына жетіп тұр қазіргі таңда. Сондықтан мемлекет тарапынан бұндай беріліп жатқан осындай үстемақылардың бәрі қолдан келгеннен кейін мұғалімдер тарапынан ары қарай мемлекетке не беремін? Ол балдарға осындай сапалы білім беру арқылы келешек ұрпаққа үлкен жұмыстар атқару міндеттеліп отыр. Бұл алдағы уақытта мұғалімдердің өзінің қажырлы еңбектері мен өзінің қолында үстемақысын зерттеуші, модератор, әртүрлі түсінігі бойынша, категория бойынша қазіргі таңда курстардан, біліктілік тестерінен өтіп жатыр. Міне осының барлығы жеңілдіктерін бәрі мұғалім өз қолына беріп отыр. Бұл алдағы уақытта алдыңғы қазір мұғалім айлық жалақылары өте жоғары көрсеткіш көрсетіп отыр шынында. Сондықтан күнкөріс деңгейінің жоғары шегіне тұратын болса мұғалімдеріміз, ертең әлеуметтік жағдайы дұрыс болған мұғалім ол әлеуметтік дұрыс болатын балдар тәрбиелейді деген ойдамын. Иә, дұрыс айтасыз. Мұғалімдер қанша осындай үлкен қомақтық үстемақы, жәрдемақы, айлық жалақы алса да өте лайық жандар, өте ерліктері барлығы ескеріледі деп үміттенеміз. Және біздің уақытымыз таяп қалғандықтан соңғы қорытынды сұрақ болсын. Сіздердің қандай ұсыныстарыңыз бар осы білім саласына қатысты? Қандай ұсыныстарыңыз, қандай немесе тілектеріңіз бар? Жалпы алған нұқта енді қазіргі пандемия уақытында біріншіден барлық ата-аналарға, оқушыларға денсаулық тілейміз өмірін. Үйінде болу керек, біз біргеміз әр уақытта. Ертең ол жеңілінен өтсін деп алып жатырмыз енді рұқсат берген жағдайда, бәрі тұрақтанған жағдайда, барлығы мектепке оралып, солардың алдымызда дұрыс білім беруіне арай жалғастыруға соған жазсын дейміз. Сондықтан ата аналарды сабырлыққа шақырамыз әр уақытта. Мына мектеппен бірлесе жұмыстар жасауға жан жақты ортақ сол баламыздың жақсы өмір денсаулығына байланысты алдағы уақытта тілеулеспіз соған. Жақсы табыстар тілейміз барлық мектептерде, үйлерінде болсын, аулада болсын, көшеде болсын. Барлығына, яғни педагогикалық әдеп нормаларын сақтап, біздің педагогтарымыз жоғары биліктерден өзінің педагогикалық этика талаптарын сақтасын дейміз. Міне мұғалім мәртебесіне байланысты айтылып жатқан жаңа мұғалімдердің өз деңгейінде құрметтерге ие бола берсін. Алдағы жақсы күндер, жақсы күндерге жазсын дейміз. Оқу жылын жақсылап, жақсы әнді дәстүрлі түрде аяқтау қойрасын дейміз. Құрметті ұстаздар, сіздердің қандай ұсыныс тілектеріңіз бар? Бір-бір ауыздан айтсаңыздар. Жаңа біраз нәрсені қозғап кеттік қой енді. Ең бірінші тілек, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Мынау ұстаз мәртебесіне лайықты сол жұмыс атқарайық дейміз біз. Мәртебе берілді, бірақ сол мәртебені алып жүрудің өз үлкен жауапкершілігі бар. Осыны көпшілік ұстаздар сезінсе деймін мен де ұсыныс. Елімізде қазір үлкен қиын жағдайлар мынау пандемияның кезі. Бұл да бір үлкен дағдарыстың, бір әлемдік дағдарысқа кіріп кетіп отыр. Осыдан біз білім саласы, мектептер, жалпы ұстаз ата-аналармен бірігіп барлық мемлекеттің талаптарын қойып отырған санитарлық талаптарын орындасақ бұдан шығып кетеміз деген ойдамын. Құда қаласа осы ниетіміз орындала берсін дейміз. Жақсы күндерде құда қаласа штаттық оқу жүйесіне көшкен күніміз біз асса күтіп жүрміз. Сол күндерге келе берсін деген ниетіміз бар біздің. Рахмет. Әрине бұл жағдай ата-аналарға да ұстаздарға да оңай тиіп жатқан жоқ. Мен ең бірінші тілерім сабырлық. Сабырлық болсақ біз алмайтын қамал жоқ, бәрінде жеңеміз. Бір бірімізден түсінушілікпен жұмыс жүргізейік. Әрине жұмыс болғаннан кейін проблема болады,
проблеманы чечүү жолунда мектепчилик, мектеп өзүмүз проблемабыз өзүмүз чечүүгө тырышып атабыз. Эгер алкымдын маселеси болсо, калалык бүлүм бөлүм менен акимчилик менен чечип атабыз. Кудай кааласа, балалар агабыз мектепке оралып, аман эсен жолго берейик. Мына энди кызык менен кыйындыгы бирге жүрөтүн мына барлык педагог мамандык ээгерлерине, мына республикалык республиканын барлык мугалимдерине осындай кыйын кезеңде аузбирчилик таанытып, билимдүүлүк таанытып, биликтүүлүк тааныткан үчүн мен алгысымды билдиремин. Осы педагогтар ужумуна ден саулык тилеймин, чыгармачылык табыстар тилеймин. Кудай кааласа, мына элимиз тыныч, аспанымыз ашык болуп, бейбитчилик заман ары карай орной берсин. Бул кезең, кудай кааласа, тезирээк өтсүн деп тилеймин. Алдымызда үлкен максаттар бар, міндеттер бар. Сол максат міндеттерді мына бейбіт күнде өзіміз мына штаттық режимде іске асыра берейік. Мына білім сапасын бәріміз көте берейік деген тілек айтқым келеді. Халқымыз аман болсын, деніміз сау болсын. Осы сабырлығымызды сақтай отырып, барлық қиыншылықты жеңеміз деген үміттемін. Барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Мемлекеттік бюджеттің ашықтығын қамтамасыз ету мақсатында бюджеттегі мемлекеттік сатып алу жұмыстары туралы Жетісай ауданы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің басшысы Нүркен Әлмеш әлеуметтік желіде тікелей эфир ұйымдастырды. Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің адал көмек жобасы аясында Жетісай ауданының жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінде ашық бюджетті қамтамасыз ету мақсатында 2020 жылы мемлекет сатып алу жұмыстары бойынша айтып өтетін боламын. Жалпы 2020 жылы ауданның жолаушылар көлігі автомобиль жолдары бөлімінде 1 миллиард 424 миллион 66 мың теңге қаражат жоспарланған болатын. Оның ішінде ашық конкурс тәсілімен 1 миллиард 442 миллион 928 мың теңге қаражат жоспарланған. Атап айтатын болсақ, Жетісай ауданы аумағында орналасқан 197 ішкі көшені ағымдағы жөндеуден, яғни тас төсеу жұмыстарына 460 миллион теңге қаражатты жоспарланған. Бұл жерде Қазақстан Республикасының 2015 жылғы 434 жылғы 434 нөмірлі мемлекеттік сатып алу туралы заңның аясында жүзеге асырылған болатын. Қазіргі таңда аталған 197 ішкі көшелерінің 185-і қазір толығымен аяқталды. Жыл соңына дейін Құдай қаласа толық аяқтауға жоспарлап отырмыз. Оған қоса Жетісай ауданы аумағында орналасқан 44 көшені орта жөндеуден өткізуге, яғни асфальттау жұмыстарын өткізу үшін 797 миллион теңге қаражат бөлініп, қазіргі таңда жол жөндеу жұмыстары толығымен аяқталып отыр. Одан бөлек бөлімде мемлекет сатып алу жұмыстары бойынша 5 көшеге аяжол салу жұмыстарына конкурстар өткізілген, ашық конкурс тәсілімен өткізілген. Бұл жерде 55 миллион теңге, жалпы 55 миллион 428 мың теңге жоспарланып, қазіргі таңда жұмыстар аяқталу қарсаңында. Оған қоса қазіргі таңда Жетісай ауданы бойынша 3 көше қиылысына бағдаршам орнату бойынша бөлім тарапынан конкурстар өткізіліп, жеңімпаз анықталып, қазіргі таңда бағдаршам толығымен орнатылды. Сөйтіп біздің бөлім тарапынан 8 миллион 528 мың теңгеге мемлекет сатып алу тәсілі арқылы тікелей шарт тұжырымы, сановой источника дейміз ғой, бір көзден жұмыстар жүргізілген. Атап айтатын болсақ, ол жерде кеңсе заттарын алуға 344 мың теңге бөлінген, АДНС бухгалтериясына бөлінген қаражаттар, техникалық қызмет көрсетуге 257 мың теңге бөлінген. Оған қоса қызметтік автокөліктің құжаттарын рәсімдеуге және қызметтік автокөліктер құжаттарын өзін жөндеуге 764 мың теңге қаражатты бөлініп, қазіргі таңда қаражаттар толығымен игерілді. Айтатын болсақ, біздің бөлім негізі Жетісай ауданы аумағында орналасқан
жол берілген орнатамыз. Одан бөлек жолсыз таңсызамыз. Бұл бағытта бюджеттен 1 миллион 389 мың теңге қаражаттар бөлініп, қазіргі таңда қажетті жерлерге орнатылды. Одан бөлек үлкен жолдардың бойында, яғни мектеп, балабақша орналасқан жерлерге жолсыздықтар сызылып жаңаланды. Мекеме ағымдағы жылдың ақпан айында бөлім тарапынан 23 көшені орта жөндеуге 255 миллион теңге қаражатта бөлінген болатын. Оған қоса 33 көшеге ағымдағы жөндеу жұмыстарына 20 миллион теңге қаражатта бөлінген. Мемлекет сатып алу конкурсының нәтижесімен аталған сомалардан жалпы 96 миллион теңге үнемделіп отыр. Одан бөлек облыстық бюджеттен бөлінген 384 миллион теңгеге бөлім тарапынан мемлекет сатып алу жұмыстары жүргізіліп, бұл жерде 130 көшеге жалпы ұзындығы 60 шақырымды құрайтын 130 көшеге тас төсеу жұмыстары жүргізілді. Бұл жерде жалпы 128 миллиондай қаржы үнемделді. Ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында жалпы сметалық құны 264 миллион теңге құрайтын 15 нысанға конкурста өткізілген. Бұл жерде 4 миллион 92 мың теңге үнемделді. Сонымен қатар аудан бөлім тарапынан 9 жерге, жаңағы айтып өттім ғой, 9 жерге балабақшаның тұстарына, мектептердің тұстарына 9 жасанды жол кедергілері мен 80 жол белгілері орнатылып, қазіргі таңда бәрі орнатылды. Тағы да айта кететініміз, аудан аумағында бізде 27 жерде орналасқан бейнет бақылау камералары. Олардың күтіп ұстау жұмыстарына 5 миллион теңге қаражат бөлініп, қазіргі таңда істен шыққан бейнет бақылауларды ауыстырып, қазіргі таңда іске қосылды қазір бәрі. Одан бөлек бізде Жетісай қаласында орналасқан Ясауи көшесі бар. Бізде орналасқан осы ағымдағы жылдың 42 айларында қаражатта 113 миллион теңге қаражат бөлініп, аталған көшеге мемлекет сатып алу жұмыстары жүргізілді. Ол жерде 3 миллионға жуық қаражаттар үнемделді. Қазіргі таңда жол пайдалануға берілді. Одан бөлек бізде Жетісай қаласында орналасқан Қожанов көшесі, жалпы ұзындығы 1680 метр құрайтын Қожанов көшесін орта жөндеуден өткізу үшін 160 миллион теңгедей қаражаттар бөлінген болатын. Бұл жерде енді мемлекет сатып алу конкурсын облыстық мемлекет сатып алу басқармасы өткізген, жерде қазіргі жұмыстар аяқталу қарсаңында. Жалпы биылғы жылы аудан бойынша өзіміздің бөлімдегі бюджеттің 1 миллиард 454 миллион теңгенің 66 мың теңгенің қазіргі таңда жұмыстар аяқталу қарсаңында. Бұл жерде айтап кететініміз, мемлекеттік сатып алу конкурсының нәтижесімен жалпы бөлімде биылғы жылы 246 миллион 459 мың теңге үнемделіп, олардың бәрін қайта бағыттап, басқа көшелерді жөндеп жатырмыз бұл бойынша. Бізде Жетісай қаласындағы Махамбет көшесі және Абай ауылдық округінде Жүзімдік елді мекеніндегі Гвардеев көшесіне айыржол салу жұмыстарына жергілікті бюджетті есебінен 22 миллион 984 мың теңге бөлінген. Қазіргі таңда аталған айыржол салу жұмыстары аяқталып келеді. Жалпы жұмыстар мемлекеттік сатып алу жұмыстары Қазақстан Республикасының 2015 жылы шыққан 4-ші тексінде шыққан 434-ші заңына сәйкес жүзеге асырылды. Оған қоса Қазақстан Республикасы Қаржы министрінің 2015 жылғы 11 желтоқсандағы номер 648 бұйрығымен реттеліп, заң аясында жұмыстар жүргізілуде. Одан бөлек бөлімдегі ашық бюджетті қамтамасыз ету мақсатында бізде өзімізде арнайы бұйрықта шыққан жауапты адамдар өздері бар, бізде комиссия түзілген, сол сияқты сайт арқылы азамат оны көре алады.
Арыс қаласындағы құрылыс бөлімі қандай жұмыстар атқарып жатыр? Жыл соңы жақындаған сәтте бюджеттен бөлінген қаржы қаншалықты игерілді? Бұл туралы бөлім басшысы Темірхан Сатыбалды тікелей эфирде айтып берді. Назарларыңызға ұсынамыз. Бөлімге келіп түскен хаттар саны 471 дана. Оның ішінде қала мекемелері мен бөлімдерден келген хаттар саны 200 дана. Облыс әкімшілігінен келген хаттар саны 71 дана. Басқармалардан келген хаттар саны 200 дана. Хаттарға жазбасы жауап қайтарылғаны 180 дана. Басшылыққа алынғаны 121 дана. Жұмыс үшін 32 дана. Электрон түрде хаттарға жауап қайтарылғаны 59 дана. Бөлімден шыққан хаттар саны 180 дана. Арыз шағымдар 356 дана. Мемлекеттік сатып алу конкурстары бойынша Арыс қаласының құрылыс бөлімі құрылыс жұмыстарының төмендегі 4 нысандарға мемлекеттік сатып алу конкурстары ұйымдастырылды. Құрылыс нысандарын салу бойынша Арыс қаласы Көктем 2 тұрғын ауданынан 5 қабатты 60 пәтерлік нөмірі 10-11 тұрғын үйлердің құрылысына республикалық бюджеттен 2019 жылы қаржы қаралып, құрылыс жұмыстары басталып, өндірістік кештегі сәйкес жүргізілуде. Нысандар 2020 жылдың 1990 айында толығымен аяқталып, пайдалануға берілу жоспарланған. Құрылыс жұмыстары аяқталғаннан кейін ағымдағы жылы 120 жанұя баспанамен қамтамасыз етіледі. Сонымен қатар республикалық бюджет есебінен 5 қабатты 60 пәтерлік нөмірі 7-8 тұрғын үйлердің құрылысына республикалық бюджеттен қаржы бөлініп, мемлекеттік сатып алу конкурстары жарияланып, мердігер мекеме анықталды. Қазіргі таңда құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Нысандар пайдалануға тапсыру 2021 жылға өтпелі. Екінші, Түркістан облысы Арыс қаласы Аймауытов көшесі 35-ші үйде орналасқан халықтық кеңсе құрылыс жұмыстары жергілікті бюджет есебінен жүргізіліп, ағымдағы жылдың 1990 айында толығымен аяқталып пайдалануға беріледі. Мердігер мекеме Рам Холдинг жауапкершілік шектеулі серіктестігі. Үшінші, даму бағдарламасы аясында 2019 жылы әкімшілік ғимараттың құрылысын жүргізу үшін құрылыс басталған Дермене ауылға әкімшілік ғимараты пайдалануға беріледі. Сонымен қатар Ақдала ауыл әкімшілік ғимаратына 2019 жылы жергілікті бюджеттен қаржы бөлінді. Нысан 2021 жылға өтпелі. Ауыл әкімшілік қызметкерлері осы уақытқа дейін нысанды жалға алып жұмыс жасады. Қызметкерлердің жағдайын жақсарту жаңа технологиялармен қамтамасыз ету үшін нысандар 2020 жылға пайдалануға тапсырылады. Қазіргі таңда теңгерімнен теңгерімге беру жұмыстары жүргізілуде. Төртінші, Арыс қаласы Көктем 2 тұрғын ауданында және Дермене Монтайтас ауылдық округтерінен әлеуметтік сала қызметкерлері үшін 2 қабатты 10 пәтерлі 4 тұрғын үйді сатып алынып, құжаттары рәсімделді. Жобалық сметалық құжаттар дайындау бойынша Ақдала ауылы Онтам елді мекеніндегі 150 орындық мектеп құрылысының жобалық сметалық құжаттары мемлекеттік сараптаманың оң қорытындысы алынды. Арыс қаласы Мұхтар Әуезов мектебі жанынан 200 орындық оқу корпусы құрылысының жобалық сметалық құжаттары дайындалып, мемлекеттік сараптаманың оң қорытындысы алынды. Арыс қаласы Жүрба мектебі жанынан 300 орындық оқу корпусының құрылысының жобалық сметалық құжаттары дайындалып, мемлекеттік сараптаманың оң қорытындысы алынды. Монтайтас, Жиделі, Ақдала, Байырғым және Дермене ауыл округтеріндегі ветеринариялық клиникалар құрылыстарының жобалық сметалық құжаттары дайындалып, мемлекеттік сараптаманың оң қорытындысы алынды. Мал тоғыты ванналарының құрылыстарының жобалық сметалық құжаттамалары дайындалып, мемлекеттік сараптаманың оң қорытындысы алынды. Арыс қаласы Көктем 2 тұрғын ауданындағы 5 қабатты 60 пәтерлік 7-ші, 8-ші, 9-ші, 10-ші, 11-ші тұрғын үйлердің ауласын абаттандыру және инженерлік жүйелерді құрылысының жысықысы әзірленіп, мемлекеттік сараптаманың оң қорытындысы алынды. Дермене ауылдық округіндегі 120 орындық клуб және кітапхана ғимаратының жобалық сметалық құжаттамалары әзірленуде. Ақдала ауылдық округінен 240 орындық клуб және кітапхана ғимаратының жобалық сметалық құжаттары әзірленуде.
Жиделі ауылдық округінде 120 орындық клуб және кітапхана ғимаратының жобалық сметалық құжаттамалары дайындалып әзірленуде. Адал көмек жобасы аясында Түркістан облысы Төлеби аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі басшысының орынбасары Тұрғынбеков Сәбит Елтайұлы әлеуметтік бағдарламалардың мемлекеттік сатып алуы бойынша 2020 жылы атқарылған жұмыстары жайында тікелей эфирде баяндады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің арнайы тапсырмасына сәйкес Адал көмек бағдарламасының аясында бюджет ашықтығы мәселесі бойынша Төлеби аудандық жұмыспен қамту бөліміндегі мемлекеттік сатып алу туралы 2020 жылы қалай өткен туралы хабарлама айтамын. Жалпы Төлеби аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі негізі аз қамтылған отбасылар мен және мүмкіндігі шектеулі мүгедектерге мемлекеттік тарапынан бөлінетін жәрдемдер бойынша жұмыстар жасаймыз. Соның ішінде бәрімізге белгілі 2020 жылдың 5 қаңтарында арнайы министрдің жаңа форматтағы мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмекті тағайындау және төлеу қағидаларын бекіту туралы нөмір 3 бұйрық шықты. Атаулы әлеуметтік көмектің жаңа форматы мемлекеттік жәрдемақы мен атаулы мемлекеттік көмек көрсету болып екіге бөлінді. Мемлекеттік жәрдемақыға 4 баласы және одан да көп балалар бар отбасылар жататын болса, аз қамтылған отбасыларға кедейлік шегінің 70%-нан төмен отбасыларға әлеуметтік көмек төленді. Сол әлеуметтік көмек алатын отбасылардың 1 және 3, 3 пен 6 жас аралығындағы балаларына кепілдендірілген әлеуметтік топтама берілді. Елімізде орын алған төтенше жағдайға байланысты 1-ші, 2-ші, 3-ші топ 5391 мүгедектеріне 114 миллион 518 мың 800 теңге, атаулы әлеуметтік көмек алушы азаматтардың 2064 баласына 44 миллион 775 мың 500 мың теңге, жұмыспен қамту орталықтарында тіркелген 1154 азаматқа 23 миллион 693 мың 100 теңге, 859 мүгедек балаларға 17 миллион 424 мың 700 теңге, мүгедек бала тәрбиелеуші 810 ата-анасына 17 миллион 725 мың 300 теңге, барлығы 218 миллион 138 мың теңге қаржы төленді. 2020 жылға мемлекеттік сатып алудың жылдық жоспары жыл басында 221 миллион 857 мың 300 теңге болып, теңге қаржы 71 лотпен бекітіліп, оның ішінде министрдің 2020 жылдағы 5 қаңтардағы нөмірі 3 бұйрығына сәйкес атаулы әлеуметтік көмек алатын азаматтардың балаларына әлеуметтік топтама берілуіне байланысты республикалық бюджеттен 168 миллион 838 мың теңге қаржы бөлінген. Мемлекеттік сатып алу заңының бір көзден сатып алу тәсілімен 39 баптың 3-ші тармағы 56-ші тармақшасына сәйкес 3 келісімшарт түзіліп, 1 жастан 3 жасқа дейінгі, 3 жастан 6 жасқа дейінгі балаларға кепілдендірілген әлеуметтік топтама 11 айдың қорытындысы бойынша 59 миллион 627 мың теңге қаржы төленіп, 80 миллион 580 мың теңге қаржы үнемделуге байланысты кері қайтарылды. Мүгедектердің құқықтарын қамтамасыз етуге және өмір сүру сапасын жасарту мақсатында гигиеналық құралдар сатып алуға ұмындау тілі маманының қызметіне байланысты республикалық бюджеттен жалпы 51 миллион 8 мың теңге қаржы бөлініп, мемлекеттік сатып алу заңының 39 бабының 3 тармағы 54 тармақшасына сәйкес 5 келісімшарт түзіліп, 35 миллион 984 мың теңге қаржы гигиеналық құралдар сатып алуға жұмсалды. 9 миллион 400 мың теңге үнемделген қаржы кері қайтарды. Ал ымдау тілі маманының қызметіне жалпы 5 миллион 164 мың теңге қаржы бөлініп, жыл соңына шейін толықтай игеріледі. Жергілікті бюджеттен гигиеналық құралдар сатып алуға жеке көмекші қызметіне және ымдау тілі қызметіне жалпы жыл басынан бері 73 миллион 138 мың теңге қаржы бөлініп, мемлекеттік сатып алу заңының бір көзден сатып алу тәсілімен 39 баптың 3 тармағы 56 тармақшасына сәйкес
6 келісімшартта түзіліп, қаржы толық игерілді. Мүгедектерге арналған қол арбалар сатып алуға мемлекеттік бюджеттен 2 545 мың теңге қаржы бөлініп, 2 462 мың теңгеге 21 құрал мемлекеттік сатып алу заңының бір көзден сатып алу тәсілімен 39-шы баптың 3-шінші тармағы 56-шы тармағы шартына сәйкес сатып алынған. Және осы заңға сәйкес инватакси қызметіне жыл бойына жергілікті бюджеттен 14 325 мың теңге қаржы қаралып, келісімшартта түзілген. Еліміздегі карантин індет режимге байланысты 1 293 мың теңге үнемделген қаржы аудандық бюджетке кері қайтарылды. Сонымен зағиптарға және тіл кемістігі бар мүгедектерге отбасылық, облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы арқылы сатып алынып, 2020 жылы 330 дана тифлосурда құралдары таратылды, берілді. 2020 жылы 1 қаңтарынан бастап мүмкіндік шектеулі азаматтарға әлеуметтік қызметтер мен техникалық оңалту құралдарын дербес сатып алуға мүмкіндік беретін автоматтандырылған жүйе әлеуметтік портал іске қосылды. Осыған орай мүгедек азаматтар электрондық цифралық қолтаңбалар алып, жеке оңалту бағдарламасы бойынша құралдарға тапсырыс бере алады. Порталдың енгізілу оңалту қызметтеріне қажеттілікті айқындайды. Ең бастысы көрсетілген қызметтер мен оңалту құралдарының қызмет алушылардың жеке қажеттілігіне сәйкес келмеу мәселелерін шешеді. Себебі мүгедектер қажетті құралдар мен қызмет түрлерін өздері таңдай алады. Порталдың іске қосылуы оңалту құралдары мен қызметтері үйден бір терезе арқылы уақытылы әлеуметтік көмек алу, сонымен қатар жеке қажеттіліктерді есепке алу, өнім берушілер мен қызмет көрсетушілер, мемлекеттік қызметшілер мен мамандар туралы мәліметтерге тең қолжетімділікті қамтамасыз етеді. Бұл адал бәсекелестікті арттырады және оңалту құралдары мен қызметтерін іске асыруда әлеуетті өнім берушілердің қатысуының ашықтығын қамтамасыз етеді. Түркістан Ньюсқа келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Жаңалықтарымыздың толықтай нұсқасын YouTube арнасынан көрсеңіздер болады. Аман сау болыңыздар.